Сәлемдер, мен жол болғыш. Бүгін өзіме өте жақын және қызықты тақырыптардың бірі ол сабақ оқуға өзімді қалай шабыттандырамын. Кеттік. Өзім сабақ оқудан шаршаған кезде және экзамен жақындаған сайын бір күнделікті тек сабақ оқитын болғандықтан сабақ оқудан да шаршап кетесің. Сол кезде өзімді қалай шабыттандыруға болады, қандай техникалар бар сабақ оқудың деген сияқты бір мақалаларды, кітаптарды оқып бастадым. Және солардан түйгенді қысқа нұсқа осы видеода жеткізгім келеді. Бірінші бізде стадия өзіме видео түсіру. Мен YouTube жүргізетін болғандықтан бұл мен үшін контент, және бұл мен үшін өзімнің назарымды сабақ оқудан басқа жерге бөлмеу. Естімегендер болса, помодоро дегеніміз нақты, мысалы бір өзіңізге 20 минут бересіз, 20 минут назарыңыз сабақ оқуда, 5 минут демаласыз, кері 20 минут сабақ оқисыз. Сөйтіп нақты бір уақытты бөлу және өзіңізді шектеу уақытпен. Таймер қою, секундомер, будильник деген сияқты. Егер кітап оқитын, кітап туралы көп видео түсіріп кеткендіктен кітап туралы айта бересің. Егер сабақ оқитын ортақ комьюнити достарыңыз бір болмаса деген сияқты, өзіңізбен өзіңіз сабақ оқитын болсаңыз, кейде ішіңіз пысатын болса, немесе көңіліңіз басқа жаққа ауып кететін болса, онда осындай басқалар сабақ оқып видеоны қойып қоясыз да, сіз сол адаммен бірге сабақ оқып жатқандай боласыз. Сол видео мысалы 20 минут па, 20 минут бойы тек қана назарыңызды сабақта ұстап тұрасыз. Өте ыңғайлы түсіріп жатқан адамға да және сол видеоны қарайтын адамдарға да. Фокусты ұстау үшін өзіңіз видео түсірсеңіз болады, немесе сондай видеоларды қосып бірге сабақ оқысаңыздар болады. Менде бөлек плейлист бар, стадия өзіме деген. Өз мотивацияңды түсіну бұл ең бастысы әрине. Өйткені сабақ оқудан шаршап өмірден түңіле кете жаздағанда, жалпы не үшін мен сабақ оқып жатырмын деген сияқты сұраққа жауабым болу керек. Мен үшін де сол сұраққа жауапты тапқаннан кейін, әрине әрқашан сабақ оқудан шаршаған сайын жатып демаласың да кері тұрасың, өйткені сен осы сабақ оқу арқылы қандай мақсатқа жететініңді білесің. Сондықтан әркімнің өзінің мотивациясы болу керек, және ол өзінің мотивациясын түсіну керек. Келесі бізде нақты мақсат қою. Нақты мақсат қою, мысалы экзаменді экзаменді 100-ге жабу, стипендия алу, немесе барлығын 5-ке бітіру. Жалпы мақсат тек қана бағаға қатысты емес, екеуін бірге істеп қоюға болады. Мысалы, егер мен осы 90-да мектеп оқушысы болса, барлығын 5 пен 4-ке жапсам, онда өзім бұрыннан бері алғым келіп жүрген нәрсемді аламын деген сияқты. Солай өзімді бір шабыттандыруға болады. Ол өте жақсы жұмыс істейтін принциптердің бірі. Өйткені кейде әрине жаңағыдай рухани бір өзіне қойған мақсаттарын жетпей жатады, шынымен де шаршайсың, құрсын бүкіл әлемді өзгертемін, немесе барлық адамдарға жақсылық істеймін деген сияқты бір идеялар өзіңді шабыттандыра алмай жатырған кезде, осындай материалды өзің шынымен қалап жүрген бір сөмке, аяқ киім, бір кітап, бір әр адамда әртүрлі ғой, әрине жайдан жай барып алғанша өзінің бір нақты мақсатына жетіп, кейін өзіне бір сыйлық ретінде алған мүлдем басқаша сезім, және ол зат сосын сізде сол өзімді өзім жеңдім, осындай бір мақсатыма жеттім деген сияқты ассоциация қалыптасады. Мен барлығын қолданамын негізі. Мысалы, өзімді біз адам ретінде бір бүкіл әлемде біздің проблемаларымыз ештеңе, біз құмырсқа сияқтымыз. Жалпы адамзаттық үлкен мақсат, глобалды, өзінен үлкен, ол шынымен қатты шабыттандырады. Мысалы, бүгін сабаққа бару, ол мен қолымнан келетін нәрсе, ал бүкіл әлемді өзгерту мүмкін қолымнан келмеуі де мүмкін, бірақ мен соған сеніп бір іс-әрекет істейтін болсам, ол мені шынымен де қатты шабыттандырады. Әлемді өзгерту деген сияқты нәрселер, және мақсат өзіңізден бір арман ретінде өте үлкен ауқымды болса, ол сізге бір шабыт береді, өйткені шынымен де сіздің бүкіл мүмкіндігіңіз бар деген сияқты. Эстетикасына қызығу дегенде өзіңізге бір жайлы қоршаған ортаны жасауға болады, яғни бір әдемі оқу құралдарын алып деген сияқты. Егер сізді сондай нәрсе шабыттандыратын болса, әдемі жерлерде сабақ оқып, бір кітапханаларда, үйде отырып, егер назарыңыз аударып кететін болса, достарыңызбен бірге отырған кезде нақты бір бөлек кітапханаларға, коворкингтарға, кофейняларға барып деген сияқты. Сондықтан барынша өзіңізге қоршаған ортаңызды осы сабақ оқуға бір қай жаққа қарасаңыз да сабақ оқуға итермелеп тұратын нәрселер қоршайтын болса сізді, онда сіз сабақ оқудан шаршамайсыз деп ойлаймын. Және шабыттандыратын тізім. Ол дегеніміз, мысалы, кейбір керемет кітаптар бар, керемет фильмдер бар, керемет өлеңдер бар, бір ютубта көріп қалған әр адамды әртүрлі нәрсе
шабыттандырады. Негізі білім деген ол кез келген жетістікке жеткісі келетін адамның фундаменті деп ойлаймын. Адам білімді болу керек. Сондықтан білім деген менің ойымша және де ол жай ғана сіздің мектепте немесе универде алатын бағаларыңыз емес. Ол шынымен де түбегейлі білім, ол басқаша, ол тек қана кітаптардан алынатын емес, ол жай ғана өмірден рефлексия жүргізу арқылы алынатын да бір тәжірибе. Оның барлығы бір білім, және білім инемен құдық қазғандай. Сондықтан міндетті түрде егер сіз осы өзіңіз үшін, отбасыңыз үшін, білмеймін, бір әркімнің мотивациясы жаңа айтқандай әртүрлі, бірақ сол мотивация сіз үшін айқын және анық болу керек. Оны бір жерге жазып қойып, міндетті түрде әрқашан өзіңіз осы сабақ оқығыңыз келмей отырған кезде өзіңізге еске салу керексіз. Өйткені егер сіз өзіңізді итермелейтін болмасаңыз, онда ешкім сізді негізі итермелемейді деген сияқты. Ешкімге сіздің білімді болғаныңыз керек емес сізден басқа. Сондықтан шабыттандыратын тізім дегенде жаңа қайта оралатын болсақ, ол бізде мысалы фильмдер, керемет бір жетістікке жеткен адамдар туралы, немесе сондай бір подборка жасайтын сияқтымын, кітаптар, бір кітаптарды оқу шынымен сабақ оқу дегенде, яғни білім алуға осындай құштарлығын ашылады. Өйткені тіпті ескі біздің қазақ әдебиетінде оқитын кітаптарымызды қарасаңыздар, мысалы қаншама біздің ата-бабаларымыздың білім көзі болмады нақты бір периодтарда, олар яғни арнайы білім көзінен шектеді деген сияқты. Сондықтан қазір біздің қолымызда осындай білім алуға деген мүмкіндік бар болған кезде, интернетте бүкіл ақпарат ашық, кітапханалар тегін болған кезде, неге біз білім алудан жарыспаймыз деген сұрақ туындайды әрине. Сонда бір өзіңді осылай рухтандырып, жігерлендіріп, осы бір білім алуға деген құштарлығын ашылып, шынымен де жай ғана өзінің күнделікті сабағанды жақсы жабу, экзамен тапсыру емес, бір үлкен мақсатын пайда болады. Өйткені және өзіне берілген сол үлкен мүмкіндікті жай бостан босқа жоғалтып алмау керек деген бір ой туындайды. Ол да бір жақсы деп ойлаймын. Және қазір мысалы желілерде маған өте ұнайтын бір трендтердің бірі, ол привилегия деген сөз шықты. Яғни мысалы егер сіздің сабақ оқуға мүмкіндігіңіз бар болса, ол привилегия. Өйткені кейбір адамдарда ол жоқ. Сіз су ішіп, ата-анаңыз ақша беріп, сіз тамақ ішіп, тамағыңыз тоқ, егер тұратын жеріңіз болса, киетін киіміңіз болса, жай ғана сізден керегі негізінде жай ғана білім алу, сіңіру ол білімді, жақсы адам болу, яғни ешкімнің ала жібін аттамай, адамгершілікті болып, осылай бір ата-анаңыздың үмітін ақтайтындай деген сияқты. Әрине өзіңіз бір мақсатыңызға, арманыңызға жету, әлемді жақсарту, өзіңіздің бір отбасыңызға жақсылық жасау, қайырымдылықпен айналысу, жалпы ұлтыңыздың, еліңіздің, тағы бір отбасыңыздың дамуына үлес қосу, бұл шынымен де үлкен глобалды мақсаттар, және ниет болу керек. Ниет болса, екінші нәрсе ол әрекет болу керек. Әрекет дегеніміз ол көп нәрсеге ойыны шашырамау керек. Ол үшін нақты мақсат, нақты көзқарас болу керек. Әрқашан алға ұмтылу үшін бар нәрсені шүкіршілік етіп, және осы басқа нәрселердің барлығы кетіп қалуы мүмкін дейді ғой, бірақ білім ол сенің миыңда болғандықтан оны ешкім ешқашан сенен тартып ала алмайды. Сондықтан инвестиция жасау керек нәрсе ең бірінші ол әрине біздің миымыз. Назарларыңыз үшін рахмет. Бұл видео пайдалы болады деп сенемін. Студенттерге және оқушыларға әрқашан білім құмар болыңыздар, бізге беріліп тұрған мүмкіндіктерді қолданыңыздар, тегін кітапханаларға барыңыздар, өмірден түңілмеңіздер, демалыңыздар және кері басыңыздар алға тек қана. Сау болыңыздар. Сіздермен болған жол болып Шалия. Назарларыңыз үшін рахмет.